2022 жылы Катардағы футболдан әлем чемпионатына келетін жанкүйерлер шөл даладағы бәдәуилердің шатырларына орналастырылуы мүмкін. Осы елдегі билік өкілдерінің мәлімдеуінше мұндай жағдай қонақтардың нағыз шығыс стилін толық сезінуіне мүмкіндік береді. Тіпті кейбір шетелдіктер жағалауға байланған саяхаттауға арналған ерекше кемелерге жайғаспақ. Бұдан басқа үкімет жергілікті тұрғындарға бөлмелерін жалға беруге үгіттеп отыр. Өйткені Катар билігі қажетті қонақ үйлерді тұрғызып үлгермей жатыр. Доха біріншілікті өткізуге арналған өтінімде 55 мың жаңа мейманхана нөмірін саламыз деп уәде берген болатыны. Бірақ 2022 жылға қарай олардың тек 46 мыңы ғана дайын болатын түрі бар.